сіз әйеліңізді ұраткес. Сіз 5 рет қолын сындырыпсыз, рас па? Санаған жоқ, бірақ әдейлік ұрып, сындырайын деп ұрған емес пін. Жыңғақ бітін бе деп ұратындай оны? А? Не көрінді? Білмеймін. Неге келесі ондай ішетін еркектер дейуге? Ішінде өзін боқталатыр өзі. Анасы тірі болған жағдайда, сіз күйеуі ретінде әкесі бар болған жағдайда, әлгі балалар мемлекеттің қарауында. Неге? Мен соны түсінбеймін. Оны мына шешесін сұраңыз. Ол мен балдым. Айгүл өзі бұрын тұрмыста болған екен ғой. Бір жағынан ол да жаңағы адамның психологиялық тұрғыдан жаңағы қызғануына себепкер болады да. Мен бұларға пышақ тосқан жоқпын ешқайсысына. Міне мен өзімді кестім мына жерлерді. Қан керек па дедім, менің қандарым ол дедім. Міне сіздер участковый сол ауылдың бәрі қорқа. Астарлы ақиқат сәрсенбі күні КТК-да.